Тәуелсіздік жыр әнім. Ақтөбеде осындай атаумен фестиваль өтіп, оқушылар өз өнерлерін ортаға салды. Ақындық өнерге жақын балалар мүшайрада бақ сынады. Олар туған жер тәуелсіздік тақырыбындағы өлеңдерін оқыды. Фестиваль аясында өткен тағы бір байқау шешендік өнеріне арналды. Қатысушыларға жұмбақтап айтылған сөздердің, мақал-мәтелдердің мән-мағынасын түсіндіріп, астарын ашу сияқты тапсырмалар берілді. Сонымен бірге би шешендердің нақыл сөздерінен үзінді айтып, даулы мәселелерді шешу жолдарын іздеді. Ал көмейден жыр ағылсын атты жыршылар байқауында оқушылар қазақтың эпостық жырларын жат қоқыды. Сайысқа қатысушылар негізінен жалпы барлығы мықты дайындалып келген, көптеген бірінші орын бас жүлде алады деген қарсыластарым болды. Шаян Батыр жырын оқыған болатын. Шаян Батыр жыры авторлық тарихи жыр болғандықтан, оның жырлардан көп ерекшелігі оның өзіндік авторы болды. Мұрат Мөңкеұлының Қарасай ғази жырынан үзінді оқып, сол бойынша жазылған күйді орындап берген болатын. Бұл жарысқа 2-7 бой дайындалдық. Малай Сары Батырдың Сымбатырға келуі, және Төле би, Қазыбек билердің өздерінің айтқан шешендігі, сөздері, Төле бидің Айтеке биді сынағаны, көп тілділік, энергетикалық сусындардың пайдасы мен зияны шешендік тілмен жеткіздік.